9000 гектарға жуық жер игеріледі. Онда көгөніс, бақша дақылдары, егін егу жоспарланған. Ауыл шаруашылық техникалары да көктемгі дала жұмыстарына сақадай сай тұр. Осы салада нендей мәселелер бар, жоспарлар қандай? Осы және өзге де сұрақтар облыс әкімі аппаратының апталық мәжілісінде талқыланды. Өңір басшысы ауыл шаруашылығына тиісті көңіл бөлініп, жеңілдетілген шағар жағармай тыңайтқыштар мәселесі жылдағыдан ертерек шешімін тапқанын айта келе, осы игілікті үлестіріп, шаруаларды қолдау керектігін жеткізді. Сор шаю, жер жырту жұмыстары 100% орындалу қажеттігін ескертті. Ендігі кезекте өнімділікті арттыруға басымдық берілсін деп тапсырды. Тұқым сапасын жақсарту, жаңа тәсілдерді енгізу жұмыстарын атқарыңыздар деп аудан әкімдері мен тиісті басқарма басшыларына нақты тапсырмалар жүктеді. Біз барғандай Ортарға ауданда көрдік қой, Майами деген сорт 13 тонна алам дейді. 13 болмаса да 10 алса да соны өзі де жеткілікті ғой. Бізде традиционно бір 4-5-тен аспаймыз ғой ешқашан. Пионер бар, сонда бір ұйымдастырып, жалпы бір аудан полный бір сортқа өту керек. Сондай жағдайға жету керексіздер ғой. 71.2 мың гектарға немесе 14%-ға әлі жыртылмай отыр. Қазір бізде мына ақпан аяқталып отыр. Созақта 61%, Түркібаста 62%, Сауранда 72%, Шардарада 73%. Көрсеткіштер төмен. Қысқы сор шаю жұмыстары негізгі бізде мынау нелерде ғой, Мақтарал, Жетісай, соларда. Шардара бар. Мынау Мақтаралда 74, Жетісайда 87. Көрсеткіш биыл бастадық деп ана жол барғанда мақтанып айтыстыр, декабрьден бастадық осынай деп айтты деп. Бірақ әлі бітпепті ғой, міне көріп отырсыздар. Ол бастауын бастаған шығарсыздар дұрыс. А бірақ аяқтау керексіз ғой. Сор шайылмаса ертең күні өнімділігі болмайды білесіздер. Тағы басқа әрденкінің бір талқылауға өздеріңіз не беріп отырсыздар? Мүмкіншілік. Жалпы біз екінші жыл біз мынау тыңайтқыш бойынша, тағы басқа бойынша қаулыны ерте қабылдап отырмыз ғой. Yeah. Бізде анау жеткізіп беретін компанияларда осыны сұранған еді. Алдыңғы жылдар апрель майға кетіп қалған жағдай болды. Қазір соны ертерек жасап берсеңіздер де біз міне февральда шығарып беріп отырмыз ғой. Yeah. Ана аптада қол қойып бердік бәрін. Енді соны дұрыс ұйымдастырып ары қарай жеткізу. Түркістан облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Нұрбек Бадрақовтың есебі тыңдалды. Өңірде 873,6 мың гектарға егін жоспарланған. Ол өткен жылмен салыстырғанда 3,4 мың гектарға артық. 496,5 мың гектар жерді жыртып жоспарланған. Бүгінде 425,3 мың гектар жер жыртылған. Жұмыстың 86%-дан астамы орындалған. 86,4 мың гектар жерде сор шаю жұмыстары жүргізілген. Көктемгі дала жұмыстарына 21,800 тонна жанар жағармай бөлінді. Әрбір аудандар мен операторлар анықталды. Бүгінгі таңда осы ақпан айына қаралған 9,000 тонна жанар жағармайдың қаржысы төленіп жатыр. Бүгінгі таңда 647 тоннасы 118 шаруаға босатылды. Бұл жерде дарқанамыңыз ескеретін жағдай, біз жыл сайын 40,000 тоннаның көлемінде жанар жағармай алып келгенбіз көктемгі дала жұмыстарына. Сондықтан биылғы мына электрондық жүйеге өткеннен кейін 21,800 тоннасы ғана заявка берілді, яғни 50%-ның көлемінде. Сондықтан біздер әр оператормен, ауданмен операторды анықтаған кезде жетіспейтін көлемді осы оператордың есебінен қажеттілікті жабу жөнінде келісімге келгенбіз. Сондай операторларды ғана келісімге келгенді бекітіп комиссионды анықтадық. Сондықтан аудан әкімдіктері жанар жағармай көлеміне өтінім бермеген, үлгермеген шаруалар болатын болса, біз әр оператор бойынша жұмыстарды алдын ала ұйымдастырып, сол оператордың есебінен бергізуіміз қажет. Ауыл шаруашылығы өнімдерін өндірушілер үшін бүгінде 3,7 миллиард теңгенің несиесі мақұлданған. Апталық аппарат отырысында облыстағы қоғамдық саяси ахуал, облыс әкімі орынбасарлары мен аппарат басшыларының өздеріне жүктелген салалары бойынша атқарған жұмыстары сараланды. Тұрғындардың өтініштерін орындау, өңірді дамыту бойынша тапсырмалар берілді. Ақерке Құдайберген қызы, Бекзат Ниятбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.